It's happened. Assalamu alaikum, everyone. Nobody here. Yeah. Ешкім әлі кірген жоқ. Once more, we're starting from the beginning. Yeah, we tried yesterday, but some technical issues had happened. And today it's happened, and we are super ready to start to share with you many good information and maybe some news. Why not? Okay. I think we have to wait a couple of minutes to join all our friends. Қанша адам көрді? 2246. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, құрметті достар. Кешеден бері күтіп жазып жатқан барша хаттарды көріп жатырмыз. Енді бүгін осылай сәті түсіп, сіздермен кездесетін күшті бір сәт түсіп жатыр. Баршаларыңызға қайырлы күн. Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін кішкене сіздермен тілдесетін сәт туып жатыр. Сол кішігірім әңгіме дүкен құрайық. Алдағы жоспарларды бөлсек, естіп жатқандарыңыздай осы жылдың күзінде біз жаңа бағдарламамен, жаңа әндермен, жаңа қойылымдармен әлемдік турға аттанғалы жатырмын. Сол оның алдындағы турлардың басы қасында жүрген Расулды жақсы білесіздер. Біздің талантты, тамаша әнші досымыз, актер, қазір ұстаз, шәкірттері бар бұл кісінің қазір. Stranger'да біз қанша мемлекетте концерт бердік? Stranger'мен 3 жыл бойы бір 20-30 концерт болар. Жалпы айтқанда біз 70-тен астам концерт бердік бірге. 70 мемлекетте ма? 70-тен астам концерт па сондай? 70-тен астам концерт қой деймін. Сонау 2017-18-ден бастасақ, солай болып қалыпты. Бұл бірге берген концерттеріміз. Расул мен барлық концерттерімде бэк-вокалда күшті андай подпевкалармен. Рахмет. Жақсы естіліп тұрма, көрініп тұрма, соның барлығын айтып жіберсеңіздер, құрметті достар. Is everything good with the live? Can you see? Can you hear us clearly? You can text it back, please. Сұрақтарыңыз болса, қысылмаңыздар. Сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Қазақстанда концерт бола ма? Қазақстанда концерт. Нақты бір осы сұраққа 100% жауап дайын болған кезде өзім хабарлайтын болармын. Ал жалпы қазір өсіп тейіп қашып қана жауап бере қойын. Өйткені қазір я немесе жоқ деп айту қиын. Әлбетте осы елдің азаматтары есебінде өзіміздің ауылымызда, өзіміздің елімізде концерт бергіміз келіп ақ тұрады. Бірақ дей тұрғанмен оны тек қана мен шешпеймін, тек қана мен командам ғана шешпейді. Оған дайындық керек дегендей. Сол. Алда негізі жалпы жоспар бар. Астана арена немесе орталық стадион емес. Өзімнің бір үлкен арманым ол арық сөйлеп семіз шық деген бар қазақта.
бірақ дей тұра мен айтайын, өте үлкен көлемде халықты жинап, өте бір керемет концерт қойғым келеді. Мына шетелдегі концерттерді бастамастан бұрын. Сол концерт Қазақстанда өтсе деп өзім қалаймын. Өте дұрыс. Бұйырса, ресми ақпаратты күтіңіздер, құрметті достар. Барлығы шешілгеннен кейін соның барлығын салатын болады. Барлығын көресіздер. Бір ауыз ағылшынша меніңше айту керек сияқты. Yeah, of course. As you know, I dreamed about to make one biggest concert in Kazakhstan for the beginning of our tour, and now we're still working about it. Me and also my team members, we trying to do our best about this question. So right now, I don't have any answer. First of all, I want to make sure about it, and then I will back with answer. Can we do this concert in Kazakhstan or can't right now? Because at this time, I don't want to do in Astana Arena or Central Stadium in Almaty. I want to do it more bigger, more powerful, and I dreamed about something special. Right now, I cannot explain to you because ары қайтып семіз шық дегенді қалай аударам сағашаға. Some people ask about the concert in Kazakhstan, so that's why he telling about this. It's not official, just wait, maybe this year, maybe next year. It's just about dreaming on this level right now, but if it happens, you will see the announce about this. So, dear ladies and gentlemen, if you have some questions, some suggestion, you can just text it right now. Кіммен дуэт жасағыңыз келер еді дейді әртістерден. Өте мықты сұрақ. Жалпы өзімнің арманымдағы дуэттерді орындап үлгердім деп ойлаймын. Ол бала кезде үш тенордың концертін көретінмін. Ол арман орындалды. Лучано Паваротти атамыздың орындап кеткен партиясын Пласидо Доминго атамызбен, Хосе Каррерас атамызбен үшеуміз бірігіп әндеткен болатынбыз. Бір рет емес, бірнеше мәрте Доминго атамызбен Вьетнамда жеке шығармашылық концертімізді бердік. Будапештте бердік кеше. Сол өзімнің сүйікті әншім, сүйікті әріптесім, қазір жақын араласып жүрген атақты Лара Фабиан, мысалы керемет әнші, бірнеше рет сахна бөлістік. Енді Селин Дион апамыздың денсаулығының жақсарғанын күтіп жүрміз. Бұйырса, ол дуэтінде күні алыс болмаса екен деп тілеп қоямын іштей. Неге десеңіз, ол кісінің өнерін өзім ерекше бағалаймын. Бірақ енді уақыт көрсете жатар. Ол дуэт орындала ма, орындалмай ма? Негізі көп жерде ол әншілерге ғана байланысты емес, әншілердің командаларына ғана байланысты емес. Бір Құдай сәтін салып, бір екеумізге де оң жамбасымызға келетіндей бір жақсы туындылар табылса, содан кейін жұмыс жасау процесі тезірек болып кетеді. Кейде екі әнші бір-біріне өлең айтқысы келеді, бірақ ән таба алмайды. Ондай мәселе
Андре Бочелли ағамыз екеуміздің арамызда болды. Бірақ Бочелли ағамызбен 9 жылдан бері таныспын. Бірнеше мәрте концерттерде бірге өнер көрсеттік. Сахна сыртында бірге айттық бірнеше мәрте. Енді жақсы бір туынды жазып қалып жатсақ. Бұйырса. Иә. Оны уақыт көрсетеді. Иә. Сол күндерге жетейік, сол әндерді еститін. Ал енді Сіз қашан ән жазасыз? Расулио. Осы ең ауыр сұрақ. Расулға бар ғой, мен айтып жүргеніме қанша, неше жылдан бері жүрміз бірге? Бір 10 жылдай болды. Иә, 10 жылдан бері айтып келе жатырмын ғой мен. Баяғы ана сол. Менен көп адам сұрайды, неге жазбайсың, неге осылай. Міне, өзі айтып тұр. 9 жыл, 10 жылдан бері өзі айтып келе жатыр. Әр концерт сайын айтады. Бірақ міне, өзім қателік өзімнен соны мойындаймын. Бұл кісі қалай айтса болады, бізді әнмен қуантуға ұмтылып тұрғаны шамалы. Иә. Біздің өскенімізді күтіп жүр ме әлде? Жоқ, бұйырса. Сондай бір ән болса, егер кішкене анандай бір не болады, перфекционизм дейді ғой, кейде өзіңіз қалай ойлайсыз, жалпы перфекционизмге деген көзқарасыңыз өнер адамдары көріп отыр. Перфекционизм ол міндетті түрде керек, бірақ жалпы менікіндей болмағаны абзал деп ойлаймын. Менікіндей болмай ақ қойсын. Мен кішкене андай кіріздеп қалған адаммын. Әр нәрсе адекваттық тұрғыда болу керек. Бірақ сонымен күресіп жүрмін ғой енді өзімді. Иә. Rasul English деп тұр. Rasul English. Okay, thanks so much. Guys, we just he told about concerts in Kazakhstan in new duet. Maybe someone just asked, what is your dream duet with someone? And he said, with Rasul Usman. Yeah, but firstly he don't wanna do. He don't wanna make duet with me, but I'm still waiting. Yeah, maybe I told he will. him many times. I asked him many times since 2018. Yeah, and maybe he will get ready. He will be better, and I will do with him some song, but not right now. Okay. Yeah, just kidding. And then last one is many people from Argentina, as I see, Portugal, Brazil, asking about the concert. You just announced 10 concerts yesterday. It's just first part of our tour. Yeah, after sometimes we're gonna post new information about new cities, new countries. Wow. But you will addiction some more concerts of course. Than this? Of course, 10? maybe 30, maybe 40, maybe wow, 50, really? Maybe 60, brother. Oh my gosh. Maybe 70. That will be huge tour. Let's see. Yeah, okay. So, if you're ready, guys, yeah. He is ready and we are ready. Any questions? Let's read questions, brother. Okay, I will try. So, good morning. See you in Mexico. And one thing? I have, of course, okay. Very important one thing. As you know, we shoot music film, not music film, I mean documentary film about my concert in Madison Square Garden. So tomorrow or the day after tomorrow, I'm gonna share with you official trailer. Okay. So wow, you're gonna watch documentary film about my concert in Madison Square Garden. Wow, did you hear that, dear friends? It will be documental movie
about New York City Madison Square Garden concert, and it will be huge news. And I just saw a little episode from this movie, and amazing. It's just best thing. So, and you have to see this. қазақшаға Be аударып ready. жіберейік, иә, қазақшаға. Тағы қандай жаңалықтармен бөлісе аласыз? Алдағы уақытта бір жаңа анонстар бар ма? Иә, жаңағы айтқанымызды қазақша аударып жіберейік. Иә. Құрметті ағайын, естеріңізде болса, Stranger халықаралық туры аясында біздің ең соңғы концерттеріміздің бірі Америка құрама штаттарында әйгілі Madison Square Garden деп аталатын стадионда өткен болатын алаңда. Сол алаңда өткен концертімізді документалдық фильм қылып команда таспалады, түсірді. Енді сол туындыны енді біз тұздатып қанша айдан бері көрсетпей келдік. Ертең алғашқы ресми трейлерін жүктейтін боламыз Инстаграмға. Мен бұрын соңды жалпы концерттің сахнаның сыртындағы, сахнадан тыс өмірімді бір түсіргізгенді, немесе оны көрсеткенді бір аса жақтыра бермейтін адам едім, бірақ бұл концерт енді мәні зор болғандықтан, Есеп ретінде де өте үлкен мәні бар. сахнаның сыртындағы болған қызықты жағдайларды көресіздер, команданың жұмысын көресіздер, менің дайындығымды көресіздер. Бәрін кәдімгідей кәсіби камераға дұрыстап түсіріп, документалды фильм қылып шығардық. Ертең соның үзіндісін жариялайтын боламыз. Ертең тек қана үзіндісі. Даусыңыз жай шығып жатыр дейді. Айқалайық. Дауысымыз. Так, қазір көрейік. Құрметті достар, өздеріңіз естігендей, сол киноның анонсын сіздер ғана емес, оны біздер де, мен күтіп жүрмін, алдынан бері сұрап көре алмай жатырмын. Тек соның несін ғана тизерін көрдім. Өте керемет. Баршаларыңызға көруге кеңес беремін. Бұйырса бірге көрейік. Алдағы уақытта шығады. Енді камераның артында тұрған біздің бауырымызды көрсетейікші. Кел. Кеша. Кел, нәқ отыр. Отыр. Кемеңгер Оралов деген біздің ініміз, бауырымыз, тамаша актер. Жас сайынан бір дүниеге енді келе салысымен менімен бір көшеде тұрған бауырым, інім, атақты Орал Бәсенгір ағамыздың кіші ұлы. Ұмытылмас күн, Аққуым, сонымен қатар көптеген Ағатайдың да әндерінің сөздерін жазған біздің Орал ағамыздың баласы қазіргі таңда тамаша толық метрлік киноға түсіп жатыр. Киноның аты өзің таныстырып. Сәлем достар, баршаңызға. Фильмнің аты Таймас деген болады, толық метражды фильм. Көргеніме қуаныштымын, рахмет Димашқа. Бұл киноны өзім айшықтап айтып отқандағы себебім, өздеріңіздің сүйікті режиссерларыңыз, егер де мен клипіме шын бағасын беріп жатқан болсаңыздар, жақсы пікірлерді көп оқыдық. Тау ішінде болсын, өмірі болсын, When I've Got You, немесе Smoke, көптеген менің шетелдік аудиторияларға бағытталған, немесе тау ішінде біздің Қазақстанның аудиториясына бағытталған шығармаларының бейнебаяндарын түсірген Ғалым Асылов деген азамат, сол кісі қазір үлкен кино түсіріп жатыр. Сол кинода басты рөлдердің бірін Кемеңгер сомдайды екен. Ол Кемеңгердің түсетін мен
тіптен білген жоқпын. Кешегіде түсірілімнің басталуына сәл қалған кезде маған айтты, енді мен үшін тосын сый болды. Сол енді кино көңілден шығады деген ойдамыз. Иә, алдағы уақытта фильмге келіңіздер, бұйырса шығады. Иә. Тағы не айтасың? Ол да рахмет көп сізге. Ағасына бір-екі жақсы сөз айтатын шығар десек. Алдағы турне болады, соған жалпы тілегім болсын. Иә, алдағы уақытта сіздерге үлкен сәттілік тілеймін, жақсы сәтті болсын деп тілеймін. Келесің ғой? Обязательно, иә. Бұйырса. Жақсы сау болыңыздар. Өте жақсы. Кемеңгер рахмет. Кемеңгерді Асыл ағамызға орын. Көп тұрамыз. Киноларын, сериалдары өте мықты. Соның барлығын сендерге де сәттілік тілейміз. Үлкен, тек қана қазақстандық емес, әлемдік деңгейге шығатын сондай кино болсын. Бәріміз соған тілектеспіз. Сол үшін міндетті түрде біз де барамыз. Сіздердің жолдарыңызды берсін. Аумин. Рахмет. Қандай сұрақтар бар тағы? Енді қосылып жатқан достарымызға, көрермендерге Қазақстанда әзірше жоспар жоқ, бірақ міндетті түрде айтылатын болады. Егер алдағы уақытта ресми түрде сол хабарды күтіңіздер. Бүгін бізде осындай тікелей эфир, ешқандай кәдімгі қалай айтсам екен, официальный ештеңе жоқ, ресми түрде емес, өздеріңіз қалаған сұрақтарды қойсаңыздар болады, ойларыңызды жазып кетсеңіздер, біздер соны оқып. Сізге очки жарасады екен дейді. Айттым ғой, жарасады. Да? Осы очки жараса ма? Жараспайды деп айтқам жаңа басында. Көре алмайды. Әбден болып тұр түрме. Өте. Thank you so much. Если не секрет, есть ли название тура или еще нет? Ну, придется пару дней подождать. И как только определюсь, сразу к вам. Все. У меня сейчас столько вариантов, и я же должен примерно выстроить сценарный план, как должен начинаться концерт, как она должна развиваться, кульминация. То есть вот это все вы сами делаете структуру, да? Ну, идея имеется. Зачастую, да, приходится мне самому начать, и потом я отдаю в руки профессионалам, они все дорабатывают, конечно же, знаешь, чтобы это не выглядело так, как будто я, знаешь. Да. Я к тому, что я считаю, что в любом случае артист, он, прежде всего, он должен знать, что происходит у него на концертах, да, чего он хочет показать, какую философию он несет. Потому что я не совсем сторонник того, чтобы артист выходил и пел там на все готовое, приходил, знаешь. Да. Чтоб частичку конечно, тоже свое внес. Чили, hello! Hello, Чили. And any questions? Love you both. Don't need love him. He already married. I'm single. Don't need to. Yeah, he's already said about the name of new tour. It not announced yet, but maybe a couple of weeks, and he will announce officially with you. So just wait, please. Үлгеріп отырсың мына сұрақтарды оқып. Үлгергенімше. Жарайсыңдар қазақ жігіттері алға. Көп рахмет, Алла разы болсын. Аман болыңыздар. Сіздердің ақбаталарыңыздың арқасында өсіп өніп жатырмыз деп ойлаймыз. Қазақстан бойынша концерт беруге жоспар бар ма? Енді қосылып жатқан көрермендер сіздерге. Қазақстан бойынша қалаларды аралап концерт беру әрине ол мен үшін бір үлкен бір қуанышты жаңалық болмақ, бірақ өкінішке орай ол өте қиын сұрақ.
Неге десеңіз, мысалы Алматыда концерт бергенімізде қателеспесем 16 мыңға жуық, шетелден тыңдармандар келді. Сол себептен Алматы қаласының өзіне ол кішкене бір қалай айтса болады, оңай бола қоймаған секілді. Жатын орындары бар, басқа сынды дүниелер. Жалпы айтқанда ұйымдастыру жағынан концерт берген кезде, мысалы, кем дегенде 20 мың адамға, 30 мың адамға, мысалы, кейде белгісіз, кейде 30 мыңнан көп адам келіп қалуы мүмкін аяқ астынан. Қонақтарымыз, шетелден келетін тыңдармандарымыз. Соған сақадай сай болуымыз керек. Инфраструктуралық бағытта дамуымыз керек. Енді жаймен келе жатқан сияқтымыз. Сол алда уақытта енді тағы да ол мәселені талқылап көрерміз, бірақ әзірге кішкене қиындау секілді. Бірақ бұйырса көре жатармыз. Бәлкім ол да орындап қалуы мүмкін. Бұйырса алдағы уақытта. Жаңа орысша бір кісі жазып жіберіпті. Можно ли как-то увидеть закулисную вашу подготовку, вообще будет ли такие видео? Я вот как раз хотел для вас сделать перевод анонса, который вот недавно мы сказали. Скоро выйдет официальный документальный фильм про концерт, который прошел в городе Нью-Йорк на большой арене Madison Square Garden. И это все отснято профессиональной командой. Это будет целый фильм. На днях только вы сможете познакомиться с тизером, с трейлером. Да, уже буквально завтра или послезавтра. Да? Все, супер. Как получится. И вы увидите целый фильм. Да, мне уже самому не терпится. Вообще, в целом, я очень рад тому, что мы все-таки сделали такой фильм, потому что, как перевести? Жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың үні шықпас. Ну, как это перевести? Один в поле не воин. Да, один в поле не воин, хорошо. Более-менее. Да, русская пословица. Я к тому, что мне очень хочется, чтобы закадровые работы дошли до зрителей только из-за того, что мне хочется показать работы там многих людей, которые зачастую остаются за кадрами, за кулисами, потому что они тоже носят огромнейшую лепту на моих концертах. И в целом я, конечно же, благодарен всем членам моей команды, в том числе и Расул Усманов. Там. Сейчас перечислять, конечно же, не буду. Их достаточно большое количество. Но я люблю всех и каждого, потому что без них мне бы, наверное, не довелось бы, там, делать такие большие концерты, там, стадионные, причем по миру. Поэтому, да, я трезво оцениваю все, что происходит в моей жизни. Просто каждый раз хочется благодарить ребят. Ну, от лица команды я тоже, конечно, благодарен. Говорю, то, что нам очень приятно работать на таких больших сценах по всему миру с таким талантливым артистом, мировым артистом. Поэтому это все взаимно, дорогие друзья. Қазақ өнерінде қандай жандарды көргіңіз келеді? Жаңа жұлдыздар шығады деп ойлайсыз ба? Қандай жандарды көргің келеді қазақ өнерінде? Қазақ өнерінде сол Асанәлі ағамызбен танысым, Мұхтар Шаханов атамызбен танысып үлгердім. Роза Рымбаева апайымызбен сахналасып болу бақытына ие болдым. Бибігүл Төлегенова апайымыз әрдайым, Бибігүл апай туралы кішкене әңгіме дүкен қозғайықшы.
әрине. Неге десеңіз, жалпы менің ойымша танымы, тағылымы бөлек, ешкіммен салыстыруға келмейтін шоқтығы биік өнер иесі деп білемін Бибігүл апайымызды. Өзім ерекше жақсы көрем, ерекше баға тұтам апайымызды. Бала кезінде, сол бала дегенде енді сол 20-ға енді таяп қалған шағымда Славян базар байқауына бара жатқандығымды естіп, апайымыз Астанада, алаңда, сахнадан көпшіліктің алдында маған батасын берген. Өзім ол кезде Астанада оқып жүрген студентпін, кәдімгідей елі қатарлы бәріміз общагадан шығып барып, Бибігүл апайдың батасын алып, қайтадан общагаға келген кез ол. Сол кезде Бибігүл апай мақтап қолдаған тұғын, одан кейін жыл сайын үлкен халықаралық бір байқауларға барар алдында міндетті түрде апайымыз шақырып алып батасын береді. Содан соң міндетті түрде бас жүлдені алмай қайтпа деп айтып қалады. Бас жүлдесіз қайтпа деп айтып қалады. Содан кейін енді амал жоқ, сол бас жүлделерді сол апайымыз айтқаннан кейін алуға тырысып жүрдік. Сол Керемет. жастардан өздеріңіз естігендей, қазір Нұржас Садырбаев деген тамаша талантты бауырымызды қасыма ертіп бастадым. Бұйырса ертең әлемдік концерттерінде, турында Нұржас та бір әнмен болсын бой көрсетеді деген ойдамын. Неге десеңіз, Нұржас, сол арқылы Нұржас өзінің әншілік қырын танытады. Мен сол арқылы өзімнің композиторлық жобаларымды жүзеге асырып жүрмін. Жақында Самал деген ән шығардық. Енді желіге алдағы бірер күнде шығу керек. Бейнебаян түсіріліп тұр. Ол да осы бір аптаның көлемінде шықса деген ойда жүрміз. Әлгі Нұржас Самал деген қызға ғашық болып, Самал Ондай бар ма? сенің шәкіртің ғой. Актерскийдан. Актерлік шеберлікте Нұржас Расулдың Расулдың түлегі. Асхат ағайымыз бар, Майемеров, біздің мастеріміз. Содан кейін екінші ұстаз ретінде мен өзім. Асхат ағай Расулдың да ұстазы. Асхат ағайдан бітіргенбіз. Сондықтан Нұржас, оның актер шеберлігі де біраз көрсететіні бар. Оны әзірше қоспай жүр. Вокал тұрғысында енді өздеріңіз білесіздер. Өте жақсы, потенциалы жоғары әнші деп өзім білем. Енді болам деген бала ғой. Бұйырса жолы ашық болсын. Мен енді оның бәрі халық шешеді. Танылып, көрерменнің көзайымына айнала ма, айналмай ма? Біз соған кішкене септігімізді қолдан келгенше тигізе алсақ тигізерміз, бірақ әрмен қарай оны халық шешіп кетеді. Өте дұрыс. Жаңада продюсерлік жұмысыңыз туралы айттыңыз. Енді одан бөлек көбі жазып жатыр екен. Әншілікті сіз әрмен қарай жалғастырасыз. Әлбетте. Ол екі жақтан болады ғой. Әрине. Көбісі неге екенін білмеймін. Жаңағы Димаш продюсердің қызметін бастағаннан кейін, немесе Біріккен ұлттар ұйымында елші болып қызметке кіріскеннен кейін әншілікті қояйын деп жатыр деген сондай сыбыстарға мән беріп жүр екен. Бірақ ол олай емес. Жалпы барлық жерде үлгеруге болады. Қоғамдық жұмыстарға да адам жас қосқан сайын айналысуға, кішкене белсенді болуға ұмтылу керек деп ойлаймын. Бірақ қолдан келгенше ғана әрине.
Ал жалпы продюсерлік қызмет енді былай айтқанда менің ойымша кішкене артымыздан келіп келе жатқан талантты өзімізден сәл кіші іні қарындастарымызға сәл демеушілік көрсетіп, ағалық ақылымызды айтып, сахнаның төрін беріп, сөйтіп көмектескенде тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ол ешқандай да коммерциялық жоба емес. Әрине, бастысы біздің ұлттық мұрамызды, мәдениетімізді мирас етіп, бойына сіңіріп, әлемге танытатын жаңа ұл-қыздардың үлкен сахналарға келуі. Соған кішігірім болсын, септігімізді тигізудегі біздің әрекетіміз деп ойлаймын. Көп рахмет. Сұрақтарыңызды жаза беріңіздер, құрметті достар. Espero que Aljuen haga tradición. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Amigos. Okay, what's your question, please? Could you repeat your question, and I'll try my best to ask him. We really try so hard, but it's too hard to see every message, you know, so that's why it's kind of super quick to get some. Жақын арада өте жаңа бұрын соңды еш жерде естілмеген әндерді назарларыңызға ұсынатын боламыз. Өте very soon. Very soon he will announce a Yes. New songs. new songs. Wow. New. I have some questions. Подожди. Как чего? Как дочку назвал? Расскажи, ну чего ты? Ага. Это тебе вопрос был или? Так, ну если мне, то все знают. А если тебе? А если вы знаете мою дочку, то мне самому интересно, откуда у меня дочка? Да. Which song do you most enjoy performing? Every songs. Okay. Да, кстати, да, нужно немного поговорить на эту тему. Почему-то люди думают, что у меня есть дети уже там, уже семья, там некоторые вообще даже поговаривают, что несколько жен, как, ну, мне сами вы рассказывали, Да. ребята. Ну, Да, давайте поговорим. Давай расскажешь. что рассказать, я целыми днями на студии работаю и выступаю на концертах, все. Мы даже сейчас на студии, друзья. Даже сейчас на студии, да. Ну, да. Да, не верьте. Скажу так, да, пока я не женат, ребята, в любом случае. Я все-таки считаю, что даже если и женюсь, то я считаю, что я вправе там не делиться этим секретом, да, допустим. Ну, то есть, не... Даже если. Да, я к тому, если. что жену показывать, не показывать. Вот этот вопрос меня всегда триггерило, потому что я считаю, что счастье любит тишину. Правильно говорю? Да, Да. согласен. Но вопреки всему тому, что я только что сказал, я не женат. Да, детей нету, ребята. Да, так что, пожалуйста, не придумывайте ничего. You understand you. Yeah, I think it was too many words and information in Kazakh and Russian language, and we couldn't translate it right now. And I think it's better to just translate it later, maybe after this. Someone maybe will do some subtitles. I think it will be more better. But if you're asking in English,
we try our best to give you answer in English. What advice can you give to rising new artists in music industry internationally? What advice can you give to rising artists? Be humble. Be humble and enjoy your work. That's all. And don't need care about earning money. Don't need care about that kind of commercial things. Money gonna come, but don't lie yourself. That's Mhm. all. Be true. Yeah, be true. Be true, yeah, yourself. Okay, and some of people asking about it just text you doing concert and you spend too much energy, too much power on a stage. So, and how you refuel yourself after this? How you Can get- you repeat one more time? You spend too much energy on Uh-huh, a stage, yeah. too much power, dancing, everything. Mm-hmm. And how you refuel after this, maybe before concert, what are you doing? You're doing maybe some train or Before concert, like as always, I'm keeping silent. And before going to stage, just doing some vocal exercises for warm up my voice. That's all. Yeah, but there is a lot of secrets, but I cannot explain because we don't have okay, unlimited time. okay. Did you ever teach someone to sing? Are you good teaching or not in vocal maybe? We will see. Let's follow Nurjas. No. Okay. Қазақстандағы өзіңізден басқа кімнің тембрі ұнайды дейді. Білмеймін енді. Расулдың дауысы ұнайды маған. Расулдың дауысы керемет. Расул. Мәжнүн айтып берші. Мәжнүн тал. Дәл қазір ма? Әлде асықпай кейін Иә, сахнада. асықпай. Сахнада. Сахнада. Сөйлеп бұйырса. Бір рет бұл кісіні мен дейтін алды артына түсіп шаққа деп мәжнүн талды айтайық деп қоймай. Иә. Қайда бір концертте Европада, иә, қателеспесем. Турцияда. Түркияда, иә. Түркияда Анталия қаласы, қателеспесем. Бұл кісі жоқ, дайын емеспін деп сөйтіп жүріп сахнада бірден кеттік деп. Шығасың деп айтты мен басында. Ладно. Ұмытатын шығар деп қазір концерт басталғаннан кейін жоқ. Сосын концерт басталарда келіп тұр. Дайынсың ба деді. Иә, мен паноға отыра салдым. Сосын тұрттағы паноға отырып кәдімгідей басталып кетті. Мәссаған, ана кездегі сезімді айта алмаймын енді. Бірақ енді амал жоқ. Микрофонды қолыңа деп ұстатты. Өзі кетіп қалды. Сөйтпесе болмайды бұл кісі. Иә, ол да бір күшті есте қалар сәт болды. Димаш аға Бішкекке келіңізші дейді. Бұйырса. Показывать жену не обязательно, но просто нужно хотя бы сказать, что же надо есть эти. Я только что... Я же говорю, я не женат, детей нет, ребята, вы чё? Да. Не, если бы были, я бы сказал вам. Честно, я первый вам напишу. Мне что скрывать, мне зачем? Я каждый раз эфиры, все пытаюсь заранее. И вот этот эфир, как вы уже знаете, уже сколько эфиров мы проводим вместе. Благодаря вашим сообщениям, it's all about your messages to me, to my direct. You asking about live Instagram, and I trying to find some time with him.
asking him to find a little bit 1 hour to doing live stream with you. So thank you firstly to you guys. Жаңа алда шығарғалы жатқан ән туралы айтып бере қояйын. Бұл ән батыс өңірінің шығармасы. Оны қазіргі таңда өскелең ұрпағымыз біле ме, білмей ме, ол кішкене қиын сұрақ, бірақ үлкен кісілер білуі мүмкін әбден. Соны жасаған болатынмын. Қандай ән екендігін бірер күннен соң біле жатарсыздар. Қызықты болады деген ойдамыз енді. Барынша тырысып бағып жасадым. Көбінесе әндерді өңдеуін жасаған кезде, продюсерлік жұмысын жасап жатқан кезде әртүрлі ойлар келеді, әртүрлі қиялдар келеді. Сол қиялдарға еріп, бейнебаян түсіргелі жатырмыз. Осы айдың ішінде әйтеуір бейнебаян да бәрі дайын болып, сіздердің назарларыңызға жетсе деп күтіп отырмыз. Қалай шығатыны белгісіз, бірақ ән бітті, ән дайын. Керемет. Жаңа ән күтеміз. Сен естідің ғой? Иә. Мен ештеңе айтпаймын. Қазір, өз ойымды айтып, оны өздеріңіз есту керексіздер. Бірінші болып, you have to listen this new song with yourself. Было немного обидно, что на голосе из-за горизонта совсем не говорили на русском. А с чего бы мне там на русском говорить? Ребята, я ко всем языкам с большим уважением отношусь, ко всем народам. Была бы моя воля, вообще, я бы весь мир обнял бы. Да, но не надо стараться искать каких-то политических подоплек там, где его нет. Я обычный певец, там, возможно, да, с хорошей карьерой, там, сравнительно, наверное. Но в любом случае я человек, да. Что-то во мне может кому-то что-то не понравится или еще что-то. Но я стараюсь быть объективным, стараюсь любить все языки мира, все народы мира. И это мой принцип. Вот. Ал, құрметті достар, тағы қалған сұрақтарыңыз. Соңғы 3 минут. Yeah, it's the last 3 minutes. If you have questions, just text it right now, please. And we have to go. Any other concert planning in another Latin America country? Yeah, maybe you will see everything. Just wait 1 week and you will see all previous concerts. Да, дорогие друзья, мы смотрим на вопросы, на каком языке нам задают, и мы с радостью отвечаем на этом языке. Поэтому пишите, на каком языке вам удобно. Кроме испанского, конечно, французского пока не знаем, не выучили, но будем стараться понять. Dimash, do you know Republic Karakalpakstan? Of course. Нукус City. Of course. Hello for Karakalpakstan. I think our language is similar. Yeah. Қазақшада түсінеді деп ойлаймын. Қарақалпақстандық бауырларға сәлем. Амандықта қауышып жүре берейік. Интересный вопрос. Будет ли второй сезон конкурса «Голос за горизонт»? Пока
точно не скажу, но возможно. Возможно. Мгм. Спасибо. Ал олай болса. Ну, у меня, давайте, я тоже задам несколько вопросов О, да. слушателям. Да, давайте. Можно так, да? He has a couple of questions for you guys. На русском, на казахском, на английском, на кыргызском. Правда. Если получится, мне кажется, на английском пока. Или, ну, в принципе, можно на любом. Потом переведем. What kind of music style you prefer more from me? Вау. Pop, operatic, some rock or rap? Yeah, which type of Have a lot. music, what genre you wanna hear from him? Because that's really interesting for us, for him, especially because the artist really wants to know about Да, your prefers. Да. Давайте переведем. Я задал такой вопрос своим слушателям. В каком жанре вы хотите больше слушать песни Мгм. Димаша Кудайбергена? Потому что, как я ненароком пару раз слышал такое мнение, Мгм. что Димаш это, конечно, оперный исполнитель или классический исполнитель и вот такого рода. По образованию я и академический исполнитель, и поп-джаз исполнитель. Так что мне самому интересно, в какой манере они хотят меня больше слушать, если, конечно, вообще хотят слушать. Да, здесь очень много оператик, поп, стиль Майкла написали, Прикольно. рэп. Кстати говоря, по поводу Майкла Джексона, многие почему-то думают, что я являюсь прям очень большим фанатом. Я безумно уважаю Майкла Джексона, безумно уважаю там больших других артистов, которые уже нас покинули там, или из ныне живущих много тоже. Там, дай Аллах им долгих лет жизни, там Селин Дион, Стиви Вандер, там Доминго, Каррерас, Бачелли, например. Но в целом я не могу сказать, что я был прям каким-то большим фанатом кого-либо. Но да, я любил там слушать их песни, смотрел некоторые выступления. That's all. Көп рахмет. Жалпы қандай жанр болса да айта беріңіз, в любом жанре деп тұр. Хорошо. Көп Окей. жазғандары. Сол үшін, yeah, keep going. Try your best. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, that was good time spending with you guys. Thank you so much. See you next time. And maybe next time you will have more questions and more information. Just be ready. We will announce. See you tomorrow. Tomorrow we will post our film's trailer. So, Okay. thank you very much. Love you all. Okay. Take care, guys. Рахмет барлықтарыңызға. Be careful. Барлықтарыңызды құшақтадық. Жақсы көреміз. Алла разы болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, халқымыз баянды, бақытты ғұмыр кешсін. Қуатты болыңыздар, бай болыңыздар, көп жасаңыздар. Барлықтарыңызды жақсы көреміз. Сау болыңыздар.